Президент Қасым Жомарт Тоқаев тыңдаушы мемлекет тұжырымдамасын берік ұстанған. Оны төтенше жағдай кезінде экономикалық тұрақтылықты сақтап, азаматтарға қолдау көрсету туралы шешімдері дәлелдеді. Бұл экономика ғылымдарының докторы Вячеслав Дадоновтың пікірі. Айтуынша, кәсіпкерлерді салықтан уақытша босатып, несие төлеу мерзімін кейінге шегеру бизнес өкілдерінен түскен ұсыныс. Руководство страны выдвигает меры не само по себе, а в контакте тесно с бизнесом. Мемлекет басшысының мұндай шараларды өз бетінше емес, кәсіпкерлермен және тұрғындармен ақылдаса отырып қабылдап жатқаны байқалады. Өйткені бұл жеңілдіктер бизнес үшін де, халық үшін де өте маңызды. Әсіресе еңбек нарығын тұрақтандыруға бағытталған жобалар өте дұрыс дер едім. Сонымен қатар 42.500 теңгені тек ресми түрде табысынан айырылғандар емес, бейресми жұмыс істеп жүрген адамдардың да алуына мүмкіндік беруі өте өзекті. Өйткені Қазақстанның еңбек нарығында 2 миллиондай адам бейресми жұмыс істейді. Әрине шығын артады, бірақ тәуекелге барып, елдегі әлеуметтік экономикалық жағдайда тұрақты ұстау маңызды.